Археология мұражайы бүгінде әлемдік тарихи және ғылыми маңызы бар сирек кездесетін жәдігерлер топтамасы қойылған ерекше орын. Ол 1973 жылы Әлкей Марғұлан, Ақай Нүсіпбек сынды белгілі қазақстандық ғалымдардың қатысуымен құрылыпты. Ал 2010 жылы мұражай дизайны жаңғыртылып, көптеген жаңа экспонаттармен толықтырыла бастаған. Сонымен қатар мұражайда көрермендер назарына қойылып отырған экспонаттар саны 1000-ға жуық болғанымен, олардың жалпы қоры 2000-нан асады. Осы орайда археология мұражайының ғылыми қызметкері Бақытжан Санбеков, ғалымдарымыздың елдің барлық өңірлерінде жүргізілген көп жылдық зерттеулері нәтижесінде сирек кездесетін жәдігерлерді бір ортаға тоғыстыру мүмкіндігіне ие болдық дейді. 1969 жылы Есік қорғанынан табылған алтын адам, ол алтын адамның бірінші көшірмесі, Әлішер Айкышев ағамыз жасап берген, және жақында осы берел қорғандары табылғалы бері солардың көрінісі, және де берел жылқысының бізде макеті орналастырылған. Сондай-ақ жәдігерлердің ішінде айтар болсақ, әрқайсысының өзінің аса құнды мәні бар. Мұражайдың бай топтамасы ерекше экспонаттары Дания, Италия, Австралия сынды елдердегі әлемдік ірі көрме залдарына сан мәрте қойылған екен. Қазір мұражай ақыш, Ұлыбритания сынды алдыңғы қатарлы мемлекеттермен халықаралық қатынастарды дамытуда. Сондықтан елімізге келген туристер мен ғалымдарды Қазақстанның тамыры терең тарихымен таныстыру үшін бірінші кезекте осында алып келемін дейді тарих ғылымдарының докторы Рақым Бекназаров. Бұл музейдің ерекшелігі байырғы палеолит дәуірінен бастап ежелгі көшпенділердің мәдениетіне дейін біраз деректер жиналған бүкіл Қазақстан бойынша. Мен мысалы өзімнің келген институтқа келген қонақтарымды, одан қалды жаңа отбасының адамдарын осы институтқа жиі жиі әкеліп беруге тырысамын. Оқулықтарға байланысты, мектептегі балдарға байланысты көрсететін жалпы мақтаныш тұтатын ескерткіштердің бүкіл үлгілері осында бар. Шынымен де керемет оның жасалған, сақталуы, оның ғылыми тұрғыдан түсіндіруі көрерменнің ойынан шығады деп ойлаймын.